Меруерт. Әсем ән, жаңаша бағыт, ерекше идея, креативті ойлар менің әлемім. Мен 1992 жылы 8 наурызда дүниеге келдім. Қазіргі таңда номер 10-шы Қаныш Сәтбаев атындағы мектеп гимназия интернатында математика пәнінен ұстаздық жолымды жалғастырып келемін. Ұстаздық өмірге келгелі балаға білім беріп, оқушымен ойнай білу маған қуаныш сыйлайтынын түсіндім. Оқушыларыма сайыс сабақтар ұйымдастырып, ашық сабақтар өткізу олардың білімге деген құштарлығын оятады екен. Әр түрлі әдіс тәсілдер, қызықты сұрақтар мен Kahoot, Quizizz, Wordwall секілді бағдарламаларды қолданып жүріп, оқушыларға деген мейірім мен сүйіспеншілік қалай пайда болып кеткенін өзім де байқамай қалыппын. Егер мұғалім өз бойына іс пен шәкіртіне деген сүйіспеншілікті біріктірген болса, ол кемел ұстаз деген ұлы педагог Ушинскийдің сөзі есіме түссе, бойымды белгісіз бір бақыт сезімі тербейді. Ұстаз ұлағатты ұғым. Бала ұстаз тарапынан шынайы берілген сүйіспеншілікті сезеді. Ал ұстаз мейірім мен махаббатты біліммен бірге оқушы санасына сіңірсе, міндетті түрде жемісін береді. Алдыңдағы білім іздеп келген балапанға, қиындықтарға қарамай, оның қанат қағуына көмек беруің үлкен парасаттылық деп білем. Иә, иә, мен ұстазбын. Жаңа жүйемен, жаңа мектепке келген жаңашыл ұстазбын. Ұстаздық әлем мені өзімді табуға, өзімді тануға мүмкіндік берді. Жаңа нәрсеге қызығушылығым мен ізденісім әр түрлі салада өзімді сынап көруге мүмкіндік берді де, ұстаздық аялдаманы мәңгілік мекеніме айналдырды. Ұстаз болу, заманға сай ұстаз болу, мемлекет алдындағы ақ адал борышымыз, ақ жарма үмітіміз.